Ассаламу алейкум. Жайлауында жылқы жайлаған, қазанында қазыға айнаған қазақ елі. Эфирде тобыл тынысы бағдарламасы өз жұмысын бастамақ. Сағаттың тілі тура 12:00-ге соққан кезде Қостанай телеарнасын қосып, бізбен бірге болыңыздар дегіміз келеді. Өздеріңіздің ақ дастархандарыңызды жайып, кереметте ортада жақындарыңызбен, достарыңызбен түскі үзіліс уақытын тиімді өткізетін кезең, пайдалы және де ақпаратқа қанық болатын кезең. Алдағы 1.5 сағат 90 минутта сіздермен көңілдеріңізді көтеріп, пейілдеріңізді кеңейтуге ат салысатын боламыз. Олай болса, бүгінгі эфир тізгінінде өздеріңіздің сүйікті тұлғаларыңызды Рахат Сейітхан және де менің әріптесім Королева прямых эфиров Маргарита Вадимовна Иванова. Добрый день, да, сегодня в таком составе. Мы рады приветствовать каждого нашего зрителя, кто уже включил свои телевизоры, кто уже присоединился к нашей замечательной передаче. Я думаю, что еще огромное количество присоединится в течение этого времени. Целых 90 минут мы будем вместе с вами. Поэтому, друзья, ловите наш номер телефона 543904, код города 8-742. Как всегда, вы можете поздравить своих близких с днем рождения, с юбилеем, с годовщиной свадьбы, передавать приветы, участвовать в нашей викторине, ну и, конечно, задавать вопросы нашим гостям. Я, қадырменді көрермендер, мінекей сіздердің игіліктеріңіз үшін тікелей эфирде қызмет қылып жатқан жайымыз бар. Телефон номеріміз 54-39-04, қаланың коды 8-71-42. Осы номерге хабарласу арқылы біздің тікелей эфирімізге бағдарламаның қақ төріне хабарласып, бізбен бірге сұхбаттасып, әңгіме өрбітіп, жақсы бір ортада көңілдеріңізді көтеруге, жақындарыңызды құттықтауға, жылы лебіздеріңізді білдіруге, қонақтарға сұрақтар жолдауға кереметтей мүмкіндіктеріңіз бар, мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Что-то меняется, ну а что-то и остается. Меняются сезоны, меняются гости, но структура нашей передачи сохраняется, и все ее важные компоненты каждый раз вы можете видеть на своих экранах. Например, конечно же, каждый день каждого человека на этой планете интересует прогноз погоды. Ну вот как мы с тобой можем начать эфир и не показать прогноз погоды на сегодняшний день? Я, әрине, құрметті көрермендер, дәстүрге сай эфиріміздің шымылдыған ауа райы ашатын болады. Назарларыңыз бізде болсын. Бүгінгі ауа райы қандай, өзінің бір шуағын шашама, немесе өзінің ызғарын көрсетеме, нақты бірер минуттан кейін, секундтан кейін тіпті білетін боласыздар. Я, қадырменді көрермендер, өздеріңіз көргеніздей, ауа райы қатты бір суықта емес, қатты бір жылыда емес. Жақсы бір күздің ауа райы десек болады, алайда кеше кешкі ауа райы қар жауып, кәдімгідей суық болғаны анық, себебі енді қыстың келе жатқанында осымен байқалуға болады. Енді қыркүйек айлары жылы болды, осы қазан айлары енді бір өзінің құбылмалығымен соңғы күндерін өткізді. Енді мінекей қараша айы өзінің немен қуантатынын енді тіпті білмейді алмыз жалпы айтқанда. Сондықтан да әрдайым жылы киімдеріңізді алып, қысқа киімдеріңізді де киіп алуға әбден осы кезен басталады. Сондықтан да денсаулықты күтінсеңіздер, барлығы жақсы болады. Сіздердің денсаулықтарыңыз біз үшін де өте қатты маңызды. Себебі сіздер үшін қызмет қылып жатқаннан кейін, сіздердің бізбен бірге болуларыңыз, жақсы көңілде отыруларыңыз біздің еңбегіміздің жанғаны деп білеміз. Әдеттегідей көк жәшік ішінен күн нұрын сыйлауға сіздерге әрдайым даймыз. Ты знаешь, такое ощущение, что погода играет с нами определенную игру сейчас. Вот как у нас с талантами идет, да? Мы задаем какую-то композицию, а попробуй отгадать, что там будет. Вот то же самое у нас творится и с погодой. Вчера вечером такой уже снежок так ровненько ложился на землю. Кажется, что зима настоящая вступает в свои права, как нет же. Сегодня уже картина совсем иная, а завтра и вовсе обещают плюс.
Надо будет плыть буквально на работу, на учебу. В общем, что будет завтра, какая будет загадка нам подброшена, то есть самой матушкой природы мы не знаем, но нам остается только разгадывать, в общем-то, полагаться на мнение наших синоптиков, да, и хоть каким-то образом пытаться просчитать, чего ожидать, в шубе идти с утра пораньше, в пуховике, может быть, и ветровку осеннюю достать. Все это очень и очень непредсказуемо, поэтому, друзья, перед тем, как выходить на улицу, включайте наш телеканал, смотрите внимательно на градусы и постарайтесь не заболеть в этот непростой период. Я, құрметті көрермендер, әрдайым жанағы сөзге тиек еткендей, күз мезгілі болғаннан кейін, өзінің бір сайма шуақ күндермен, ызғарлы түндермен десек болады жалпы, өзінің әртүрлі былай құбылмалығымен бір өзінің еркелігін көрсетіп жатсақ деп болады сондықтан да. Енді бұның барлығы қысқа дайындық қой, подготовка к зиме. Сондықтан ағаштар түсіп, жапырақтар сарғайып, өзінің бір ренін жоғалтып жатыр. Абайша айтқанда, сұр бұл түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан дейді. Сондықтан да ауа райының құбылмалығы, барлық осы табиғаттың ұйқыға дайындалуы, осы бір қазіргі бір болмыстың айқын бейнесі деп айтсақ жөн болар. Сондықтан да енді осындай, енді біз солтүстік жақта болғаннан кейін, әсіресе Қостанай болғаннан кейін, таңертең ветровкамен шығып кешкі шубамен қайтатын кездеріміз болады. Ол енді біздің табиғатымыздың қанымызда сіңіп келген дүние, және бір қызығы бізге ол жат емес. Нам это как бы некомфортно. Мы уже привыкли. Утром в ветровке, вечером в шубах. Как бы это для нас привычно, особенно осенью, весной. Сондықтан да қадірменді көрермендер, денсаулықтарыңызды күтініп жүріңіздер, дәрумендерді ішіп жүріңіздер. Сондықтан да ең бастысы енді денсаулық қой. Сондықтан да күзді, күздің сырын өздеріңізде білесіздер, сондықтан да қамданып жүріңіздер. Ну да, друзья, главное, еще раз повторим, не заболеть. Вот это настоящая лотерея, эстафета, как это сделать вот в таких условиях, в таких качелях погодных. Но уж нужно постараться. Крайне нежелательно сейчас этим делом заниматься, как и вообще болеть, знаете ли, неприятно. Но вот сейчас, когда уже скоро все-таки будет декабрь, да, когда столько праздников, когда уже будут готовиться все вокруг, там, сначала к Дню независимости, потом к Новому году, вот это вот суета праздничная, и очень не хочется пропустить, да, поэтому нужно оздоравливаться, не знаю, пейте больше жидкости в этот период, кушайте всевозможные продукты, которые богаты витаминами, микро-макроэлементами, и, конечно же, ну, с одеждой, как мы уже сказали, тут не угадаешь, но с другой стороны, знаешь, есть же моржи, которые с утра там обливаются холодной водой и стараются вот каким-то образом поддерживать этот баланс, да, чтобы быть устойчивым к холодам. Может быть, вот сейчас такая некая репетиция с этой погодой. Может, мы привыкаем к холодной зиме, чтобы пережить ее так устойчиво и красиво. Я, может, стать моржом. Хорошая идея, да? И главное, что процесс-то естественный. То есть даже, может быть, у тебя и идеи такой не было. А вот сейчас раз, и природа тебе подсказывает эту фишку. Я, он барлык на арене дайындық керек. Для этого нужна подготовка длительная. Сондықтан да жаз айынан бастап дайындалып. Оны барлығы бір сәтте бола салатын дүние емес. Мысалға, көп адамдардың ойлауы мүмкін. Жаңағы суыққа төзімді болып жүру үшін, мысалы, жаңын ұштанып, кәдімгідей салқын суға түсіп, оған жаз кезінен бастап дайындалып, ішкі организмнің барлығын дайындау керек. Ал егер бірден суға түсіп, немесе бірден салқынға жүріп кететін болса, оның барлығы адамның денсаулығына кері әсерін тигізетіні анық. Сондықтан да оның барлығына, егер ойға алған істеріңіз болса, оның барлығын ертерек 2-3-4 айлап жоспарлаған дұрыс, қамданған дұрыс. Сондықтан да барлығына дайындық керек. Дайындық демекші, алда енді жаңа өзің айта кеттің, тәуелсіздік күні бар, жаңа жыл бар, қарбалас, яғни мерекелік кештерге әсіресе біздің шығармашылық ұжым, наша творческая группа, коллеги уже думаем, чем удивлять. Иә, сіздер үшін барлық қызықты дайындауда, ойластыруда. Мінекі енді республика күнін атап өттік, барлығымыз қос қолдап жақсылап тұрып, ендігі кезекте осы бір тәуелсіздік күні бар, әртүрлі мерекелеріміз бар.
суета забирает мой день. Басталайын деп тұр ғой сондай бір дүние әрдайым. Оның барлығы құрметті көрермендер, сіздер үшін барлығы осы біздің қарбаласымыз, барлығы дайындауымыз, әрбір шығармашылық бөлімге, шығармашылық кезеңдерге барлығына дайындық осы бір біздің жұмысымыздың атқарылатыны және де алдағы уақытта бізде сайлау келе жатыр, иә, выборы. Сондықтан да соған да дайындық кезеңі қазірден бастап басталуда. Сіздер үшін барлық ақпаратпен сауаттандырып, барлық ақпаратты сіздерге мейлі ол жаналық түрінде болсын, мейлі осындай бір бағдарлама түрінде болсын, беруге әрдайым дайынбыз. Қай жұмыс күні болмасын, 24-7 суббота, воскресеньесіне, сенбі жексенбісіне қарамай, жұмысқа шығып, бірге халықпен бірге болып, жай күйін айтып, болып жатқан оқиғаларды ақпараттандырып, сауатын ашу міне біздің нағыз сіздер үшін жасалып жатқан жұмыс деп білеміз. Сондықтан да қадірменді көрермендер, бізбен әрдайым бірге болыңыздар. Тек қана тікелей эфирді ғана емес, егер мынау 1,5 сағат 90 минутымыз сіздерге аз болып қалды десеңіздер, әлеуметтік желілерде де біздің парақшаларымыз бар. YouTube және де Instagram сайттарында Қостанай ТВ деп терсеңіздер, парақшада немесе сол бір интернет сайтында біздің жұмысымыздың барысы, жалпы бағдарламалар тізбегі, жаңалықтардың легі барлығы да сіздер үшін жасалған. Тәуліктің кез келген уақытында телефонды ашасыз да теріп-теріп не керек өздеріңізге қарайсыз, сонымен ақпаратты қамтамасыз етесіздер. Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар, барлығы сіздер үшін. Пробежались мы с тобой так мощно по календарю, и в прошлое заглянули, и даже в будущее, причем на несколько месяцев вперед. Однако давай остановимся на дне сегодняшнем. Сегодня у нас 1 ноября, это третий по счету месяц осени, заключительный. И, конечно же, он, как и все прочие дни, в принципе, в году, наполнен всевозможными событиями, яркими, интересными, историческими. О них о всех готовы рассказать наши коллеги, не так? Я, сондықтан да, это сегодняшний день, мы проходим в будущее, ой, в прошлое, какие... Провожаем? Провожаем, я, провожаем. Прошлое, қандай айтулы мерекелер болғаны, қандай жаңалықтар ашылғанын, қазір әріптесіміз дайындаған кереметтей Айдар бар екен, тарихтағы осы күн Айдарына кезекті беретін боламыз, арнамыздан алыстамай бізбен бірге болыңыздар. Күн тарих бетінен өшпейтін қандай маңыздылыққа ие? Назарларыңызға қараша айының бірінші жұлдызында тарихта болған оқиғалар тізімі. 1964 жылы Тахауи Ахтанов атындағы Ақтөбе облыстық драма театрында орыс труппасы құрылды. Бұл театрда ұзақ жылдар бойы қос труппа жемісті жұмыс істеп келеді. Театр тарихы Темірбек Жүргеновтің бастамасымен құрылған. 1997 жылы театрға осы өңірден шыққан белгілі қазақ жазушысы Тахауи Ахтановтың есімі берілді. Кейіннен актерлік қос труппа біріктіріліп, Ақтөбе облыстық театрына айналған. 1996 жылы Алматыда «Айналайын» бірінші халықаралық жас дарын фестивалінің ашылуы болды. Ал осыдан 19 жыл бұрын Қарағанды қаласының «Аяла» вокалдық хореографиялық ансамблі Мәскеуде өткен «Бір толқында» халықаралық байқауында бірінші орынды жеңіп алып, ел тарихында қалса, осыдан 20 жыл бұрын Қызылорда облысындағы көне заман тұрақтарында қазба жұмыстары кезінде бірегей заттар табылған. Я, қадірменді көрермендер, мінекей сіздермен қайтадан жолықтық, кереметтей көңіл-күйде жақсы бір әсермен қайтадан жолығып отырмыз. Жалпы Қазақстандағы болып жатқан жаңалықтарды мінекей тек қана тобыл тынысы жалпы осы бір өңіріміздегі Қазақстан телеканалы Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды айтатын болса, Қостанай телеарнасы бүгінгі тобылдың тынысы, тобылдықтар немен тыныстап жатыр, қалай тыныстап жатыр деген секілді сұрақтарға жауап беріп жатамыз. Сондықтан да сөз тізгіні өзінде айтайық. Ну и продолжаем тему важных исторических событий, которые только намечаются, но уже, в общем-то, держат нас в страхе, волнении и в приятном ожидании. Итак, уже 4 числа на этой неделе состоится главный матч между Тобылом и Ордабасы. Они будут бороться за Кубок Казахстана. Как всегда, мы поддерживаем нашу родную, любимую команду. Желаем им показать действительно красивую,
счастливый футбол в этой непростой схватке, вернуться с победой. И уж тогда мы пригласим их в нашу студию и расспросим, как это все прошло, насколько им было тяжело, ну и, конечно, поздравим победителей. Ярине Алладо Паламаны бүгінгі танда осы өзінің өзектілігін жоғалтқан емес. Әсіресе осы біздің тобылдықтардың жасап жатқан істері, женістері ерекше өнерімізге қуат беруде, демге дем қосып, тынысқа тыныс қосылуда, тынысымыз ашылып, футбол ойынына деген қызығушылық артып, осы бір бұқара жұртының бұқаралық спортты дамыту бүгінгі күннің басты тәртібі деп облыс әкімінде айта кеткен болатын. Енді бір басты тәртіптерінің бірі, басты тәртібі болмаса да, басты тәртіптерінің бірі осы істі атқарып жатқан осы тобыл футбол клубы да өзінің ерекше қосып жатқан үлесімен бір төбе болып келеді десем болады. Алдағы Қазақстан кубогына өзіміздің жерлестерімізге сәттілік тілей отыра женіс тілейміз. Сондықтан да алда уақытта үмітті ақтап, Қазақстан кубогын ұтып алатын болса, ол әрине ойбай бөркімізді аспанға атып, кереметтей бір қол шапалақтап нететін атайтын кезең болады, мезгіл болады. Себебі осы жылдары тобылдың Еуропа кубогының жолдамаларына сайыстың өзі белгілі бір тамда өзінің бір Қостанай футболының деңгейінің биіктегенін, осы бір соңғы жылдардағы қосып жатқан үлесінің маңыздылығын айрықша бір көрсетіп өткен сияқты. Тем более, что летом мы уже показали, на что мы способны, да? И вот после этого болельщики, конечно, держат большое-большое ожидание с прицелом на очень красивую победу, потому что действительно мы в свое время показали такую игру и задали такую планку, что теперь опускаться, ну, нет никакой возможности. Поэтому надеемся, что наши друзья нас не подведут. Тем более, не секрет, да, что наш телеканал активно сотрудничает с футбольным клубом «Тобыл». И вот даже вы можете зайти на YouTube-канал, в Instagram, последние ролики. У нас был сюжет с открытой тренировки. Были поздравления Нурбола Жумаскалиева с днем как раз республики. Да? До этого было большое развернутое интервью генерального директора футбольного клуба «Тобыл» Андрея Кончельскиса. И я думаю, что это только начало. Впереди больше и интереснее. Поэтому, друзья, пишите под этими постами смело пожелания победы. Надеюсь, что вот такая вот всеобщая энергия, да, и пожелания добра, они сделают свое дело, сработают, и эта победа будет уверена в наших руках. Иә, сары-жасылдықтардың жеңісі біз үшін қатты бір қуаныш берер анық жеңетін болса, бірақ та енді жеңіліп қалды деп, жеңілсе деп айтпай-ақ қояйық, енді жамандық айтпай-ақ қояйық, бірақ та енді әрдайым қандай ұтса да ұтылса да біздің тобылдық жанкүйерлер оларды қолдап, жақсы бір демеуге өзінің бір қызу қандылығымен, жақсы бір ойын алаңында қолдауларымен, Алладо Паламанында теңбіл доп бәсекесінде жақсы бір өзінің қолдауларын көрсетері анық. Сондықтан да осы деңгейден түсіп кетпеу бүгінгі таңда жігіттерге қосымша бір жауапкершілік жүктейтіні анық, иә? Ответственность большая. Сондықтан да сәттілік тілейміз және де сіздерден жеңіс күтеміз. Ну, пожелав всего самого наилучшего ребятам, передав привет пресс-службе, Каскарбай, Марат, здравствуйте вам еще раз. Мы на связи, мы вас не забываем, ждем в гости. Ну и, конечно же, прямо сейчас предлагаю сделать небольшую паузу. Эфир идет уже сколько? 15 минут, даже больше, да? 18 минут, 18. 18 уже мы в эфире, а еще все не послушали музыкальную композицию. Ну, не порядок? Арине, музыку в студию. Thank you.
Қадырменді көрермендер, мінекей кереметті ән шашудан кейін сіздермен қайта жолықтық. Мінекей бүгін бағдарылмамызда айта кеткенде тобылдықтар бүгінгі таңда қазіргі уақытта немен тыныстап жатыр, қандай жанашылдықтар мен өзгерістер бар, қандай іс-шаралар атқарылып жатыр деген сұрақтарға бүгінгі бағдарылмада жауап беретін боламыз. Бүгін мінекей дәстүрдің жалғасып, ұрпақтар сабақтастығының айқын көрінісі болған жобалар мен ұйымдардың барлығы осы бүгінгі бағдарлама төрінде сұхбаттасатын боламыз. Осы туралы келетін жандарымызда осындай саланың өз ісінің мамандары десек артық болмайды. Сондықтан да қадірменді көрермендер, жақсы бір сұхбаттың алда лебі сезілуде. Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі мінекей жақсы тақырыптар көзделеді. Қазақтың салт-дәстүрлері, әдет-ғұрыптары тек қана қазақ халқының емес, сонымен қатар қандай ұлттың? Беларусь. Конечно. Әне, Беларусь ұлтының да салт-дәстүрлері, әдет-ғұрыптары қандай одағы бар екенін, қандай ұйыммен сабақтастығы жалғасып жатыр, бүгінгі таңда атқарылып жатқан жұмыстары қандай деген секілді сұрақтар эфир төрінде қозғалатын болады. Сондықтан да сіздер үшін ең өзекті, ең дәйекті мағлұматтар бүгінгі бағдарламада тарту етілетін болады. Да, друзья, начнем с казахских традиций, продолжим белорусскими. Насыщенный эфир у нас сегодня получится, а вместе с тем предлагаем и вам, в общем-то, присоединиться, да? Почему бы не рассказать ваши любимые традиции вашего народа, казахского народа? Расскажите нам, что вы любите, почему, какие обычаи, в общем-то, сохранились, может быть, конкретно в вашей семье, да? Нам очень интересно послушать. 54-39-04, код города 8-704. Я қадырменді көрермендер, экранда көрсетілген нөмірге хабарласу арқылы өздеріңіздің қандай ойларыңызбен бөліссеңіздер болады, қандай салт-дәстүрлерді ұстанасыздар, жалпы қандай салт-дәстүрлер қай жерде қолданылады деген секілді ойларыңызды бөлісіп, пікірге пікір қосып, сұхбатымызға атсалысып, жақсы бір ортада уақыт өткізсек деген сіздерге ұсыныс бар. Сондықтан да қадірменді көрермендер, әрдайым атсалысып отыр. И мне кажется, что наши гости уже вот так крадутся в нашу студию, потихонечку заходят, а значит, что всего лишь один музыкальный клип нас отделяет от этого замечательного момента. Иә, қадірменді көрермендер, бүгінгі бағдарламаның бірінші легінің қонақтарымен сіз қазіргі уақытта тек қана бір музыкалық үзіліс қана бөліп тұр, сондықтан да арнамыздан алыстамай, бізбен бірге болыңыздар, кереметтей сұхбаттарымыз басталмақ. Шаршатты. Ауылға барам, бәрде туыс ел жақта. Аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйініп тұрып, анам сүйінген шарбатқа.
жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анау сүйінген шарбаққа. Жол жүрем бүгін, бармасам елге болмайды. Тынысында шам, тіреймін елге маңдайды. Ет жақындарым, аттанып кеткен келмеске. Көз көргендерде, азайып қаптау сол қайғы. Ауылға барам, бәрде туыс ел жақта. Аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбатқа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбатқа. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбатқа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбатқа. Жол жүрем бүгін, ауылға бүгін жол жүрем. Жолымыз болсын. Я қадірменді көрермендер, мінекей біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Және де жалғыз емес, бүгінгі бағдарламамыздың төрінде осы жаңа айтып жатырмыз, қазақтың салт дәстүрлері олықталып, жақсы бір дәстүрге дәстүр жалғасып, кереметтей жастарымызды өскелен ұрпақты болашақта осы бір дәстүрге қанық қылатындай жобалар ұйымдастырылып жатыр. Сол жобалардың бірі сырғалым жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонақтары да осы саланың соавторлары десек болады, ұйымда ұйымдастырушылары. Таныстыруға рұқсат етіңіздер. Айтжан Амангелдіқызы сырғалым жобасының соавторы, Жадыра Жұмасұлтанова аналар кеңесінің үйлестірушісі. Қош келдіңіздер. Сәлем. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Ал енді жалпы біз айтып жатырмыз, айтылып та жатыр. Біз мысалға байқасаңыздар, сюжеттерге де жаңалықтарға да жақсылап осы бір дәстүрдің ұлықталуы, ұлттық дәстүр ұлықталды деп беріп жатырмыз. Сол қорытындыланды, иә, сырғалым жобасы. Сол туралы айта кетсеңіздер. Ең біріншіден сәлеметсіздер ме? Өте қуаныштымын осы бағдарламаға, осы Қазақстан Қостанай каналына келуге әрқашанда дайынбыз, әрқашанда қуаныштымыз. Өйткені осы жерде біздің халыққа, біздің елге, облысымызда не болып жатыр, хабарлаймыз. Сондықтан да кеше керемет бізде үлкен іс-шара өтті, шынымен де ол қорытынды ретінде болды. Енді жалпы сырғалым ол не, қай жерден туды, сол туралы айтқым келеді. Және де өзіммен таныстырғым келеді. Мен жаңағыдай айтып кеткендей, Айтжан Амангелдіқызы осы 1 қыркүйекке дейін Нұржан Ошабаев атындағы Тобыл қаласындағы мектеп гимназиясында ұстаз болып жұмыс жасадым. Енді отбасының жағдайына байланысты өз қалауымен жұмысымнан бас тартып, арыз жазып шықтым.
ең басты себебі ол отбасым. Өйткені жаңағы айтқандай, көп балалы отбасында ана болғандықтан міндеттерім көп, сол балаларыма көбірек назар аударуға. Және де айтарым, енді айтамыз ғой, профессиональное выгорание, ол да бар шығар. Және өзім сондай адаммын, еркіндікті жақсы көретін. Ал Қазақстан халқы ассамблеясы, соның ішінде облыстық аналар кеңесін мүшесі болып, сол жерде өз-өзімді көрсетуге, өз-өзімді реализация деп айтамыз ғой, жетілдірді, іске асыруға өзімдің ойымды, ісімді, шынымен де сол іске асыруға мүмкіндік беріледі. Яғни сол ішіндегі бір ойынды көпшілікке табыс етуге мүмкіндік ашылды деп айтар едім. Нұржан Нұршабаев мектебінде бізде және жалпы облыс бойынша мектептерде бар ана мектептері және әке мектептері. Мақтанып тұрып айта аламын, біздің мектепте осы жұмыс өте жақсы деңгейде жасалады. Жуырда ғана мінекей әкелер мектебінің отырысы өтті, барлық мектептегі оқитын балалардың әкелері шақырылды. Ол да бір керемет нәрсе, мен ойлайым, біздің облысымызда осы біздің мектептің тәрбие жұмысы өте жақсы ұйымдастырылған. Соның ішінде туған осы біздің сырғалым клубы. Яғни осы біздің өсіп келе жатқан қыздармен қалай жұмыс жасауға деп өзіміз ойлап, әріптестерімен осы жобаны іске асыруға кірістік. Яғни 91 рет қыз балаларды жинап, біріншіден бастадық 11-ші сыныптардан, 10-11-ші сыныптан, одан кейін 6-7-8-ші сыныптардың қыздарын қосып, жалпы былай ахват дейміз ғой, мысалы, соны көбейтіп, осы қыздармен жұмыс жасадық. Яғни енді айтып кетейін, сырғалым сондай жоба, әртүрлі станциялар ұйымдастырады, сол станцияларға сол қыздар келіп, сол станцияларда жеңгелер, әжелер, аналар өз міндеттерімізді бөліп-бөліп, қыздарды қызықтырып, қазіргі заманға сай өзіміздің Қазақтың дәстүрімен таныстырамыз. Мысалы, менің станциям ол енді шай әзірлеу, яғни дастархан, соны көрсету, дастархан басында қалай өз-өзін ұстау, ертен әр қыз, мысалы, ол келін болады, болашақ келін, болашақ ана, дастархан басында да кәдімгі өзін этикет деп айтамыз ғой, бір ережелері бар, сонымен қыздарды таныстырамыз. Және де бұл станциялардың жұмыстарын өзгертуге болады. Жыл бойы, мысалы, қазір осы дәстүрді көрсетсек, келесі 90-да басқа дәстүрмен таныстырамыз. Және де тағы да айтып кетемін, қазіргі жастарға қызықты қылып. Сол мінекей осы жобамыз мектептен шығып, одан кейін сол жобаға мектеп қабырғасына осы облыстық аналар кеңесінің мүшесі болғандықтан әріптестерімді шақырып, көрсетіп, таныстырып, және ерекше айтқым келеді, ол біздің қоғамдық келісім ұйымының басшысы Рамазанова Наталья Сергеевна, сонымен қоса біздің облыстық аналар кеңесінің басшысы Саркисян Лилия Вагановна. Ол кісілер, мен айтар едім, біздің облысымызда кәдімгі осы қазақ халқының дәстүрін насихаттауға бірінші қол көтеретін, бірінші қолдайтын адамдар сол кісілер. Және де мінекей сол облыстық аналар кеңесінің қолдауымен, біздің ішкі саясат облыстық, мысалы, барлықтың қолдауымен осы біздің жайғанық мектеп ішінде туған клубтан сондай керемет жоба. Қазір бұл тәжірибені біз аудандар бойынша таратып көрсетіп жатырмыз. Осы жылдың ішінде жалпы қала бойынша 8 мектепті аралады. Барлығына өте ұнады. Және сонымен қоса айтып кетейін, мен өзім негізі Инстаграм парақшасын осы 2 жыл болды, белсенді жүргіземін. Сол жерде соны көрсетіп, көптеген аналардан
маған жазып жатады, пікірлер айтылып жатады. Мынау қандай керемет жоба, қыз балаларды үйрететін, қыз балаларға көрсететін. Және де енді біз Қостанай қаласында шын айтқанда ондай аздау осындай тәрбие жағынан өткізілетін керемет бір шаралар. Сондықтан да кешегі мінеке жасаған біздің қорытынды форум деп айтайық, біздің сол сырғалым бойынша өте жоғары деңгейде өтті, өзіме өте ұнады. Шын үйге келгенде де отбасыммен бөлісіп бір ләззат аласың ғой өз жұмысынан. Сондай мінеке керемет сезіммен кеше оралдым. Сол әріптестеріме үлкен рахмет айтқым келеді, өйткені ол бір адамның ойымен, бір адамның мен соны көрсете алам дегенмен ол болмайды. Ол тек қана ұжыммен, мінекей жадыраң қасында барлығымыз әріптестер, бүкіл сол қоғамдық келісімнің үйімнің қызметкерлері барлығы жүгіріп, бұл бізге керек деген секілді болашағымызға, сол біздің қыздарымызға деп. Мінекей сонда керемет шара болды. Яғни сырғалым жобасын кішкентай кабинеттен шыққан үлкен жоба десек болады, иә? Иә, иә. Өте бір жақсы кезгелген бір бастамаға, осы бір қазіргі мысалы бізді көріп отқан көрермендеріміз бір жобаны бастап жататын болса, немесе бір ойларында жүрген іс болса, қай кезде болса да бастай берген дұрыс. Одан кейін ол егер өзінің өзектілігін әрі қарай да жалғастыратын болса, үлкен деңгейге дейін шығатыны сөзсіз. Мінекей осыған бірден біліс себеп осы сырғалым жобасы. Жалпы енді Жадыра ханым, осы жоба үйлестірушісіз. Барысы қалай өтті, дайындық барысы қалай өтті, сол туралы айта кетсеңіз. Сәлеметсіздер ме? Мен де студияға келгеніме қуаныштымын, көп рахмет шақырғандарыңызға. Әрине, жаңа сіз айтып кеткендей, мен Новар кеңесінің үйлестірушісі ретінде осы сырғалым жобасының жалпы Қостанай облысы, Қазақстан халқы ассамблеясы, қоғамдық келісім мекемесінде қалай жүзеге асырып жатқаны туралы кішкене айта кетейін. Бұл жоба, негізі сырғалым жобасы бір жыл бойы жалғасын тауып келуде, яғни жылдың басынан басталып, мінекей қазір жылдың аяғына дейін жалғасып келіп, осы бір жыл бойы жүзеге асырылып келді. Жалпы сырғалым жобасы одан да үлкен біздің концепциямыз, тұжырымдамамыз мәдениетті ана, мәдениетті ұлт деген жобаның ішіне кіреді. Және де сол тұжырымдамада жазылған тәртіптерге, әдеттерге байланысты сырғалым жобасын орындаған болатынбыз. Неке Айтжан Амангелдіқызы айтып кеткенде, ол өз идеясын бізге ұсынды, ал біз ассамблея ретінде оны қолдап, осы идеяны алдыға шығарып, оны жалпыландырдық, яғни үлкейттік деп айтуға болады. Яғни сырғалым жобасы басталғаннан бері мінекей 500-ден астам оқушы қыздарды қамтыды. Яғни өзіңіз айтып кеткенде кішкентай мектептен барлық мектептерге жайылып, яғни біз барлығын қамтуға тырыстық. Неліктен біз сырғалым жобасын осы алдыға ұмтылдыруға шешім қабылдадық. Өйткені сырғалым жобасының тәрбиелік мәні өте зор. Яғни ол жүзеге асырылған кезде жаңағы бір адам ғана емес, оған өте көп адамдар өз көмегін, қолдауын тигізді, қол ұшын берді, үлесін қосты. Сондықтан да ол жоба, яғни тәрбиелік мәні зор, әрбір қыз балаға беретін дәстүрге деген, өз халқына деген сыйластығын көтеретін сондай үлкен жобаға айналды. Біз сырғалым жобасын жаңа мектептерден бастап өткіздік, яғни 8 мектепті араладық деп айтып кетті Айтжан Амангелдіқызы. Әрбір мектептен біз белсенді мектеп қабырғасында біздің жобаға белсенді қатысқан оқушыларды өзімізге, яғни қоластымызға алып, олармен де қарым-қатынаста болдық, байланыста болдық бір жыл бойы. Барлық қыздарға бұл қызықты болды. Яғни мектептерге барған кезде сырғалым жобасы бойынша 3 спикер аттанды әрбір мектепке. Ең бірінші бұл жоба бірінші мектеп гимназиясында жүзеге асырылды. Сол кезде 3 спикер барып, 3 түрлі станция дайындаған болатын. Яғни біз қызметкерлермен бірге барып, сол жерде Неке Айтжан Амангелдіқызы бар, және де тағы да 2 спикерді қосып, 3 станция өткіздік. Яғни қыздар топ-топқа бөлініп, бірінші станцияға, екінші және үшінші станцияға аттанды. Бірінші станция дастархан ортақ, дәм тәтті деп аталады. Яғни бұл жерде қыздарға дастарханды жаю тәртібі үйретіліп, шайды қалай дұрыс қайнату керек, құю керек, оның өзінің әдебі түсіндірілді. Тіпті шайды өзің құйған адамға, яғни қалай ұсыну керектігінің өзіне жаңағы Айтжан ханым
жасағаным қыздарды үйретіп, бұның не үшін жасалатына, шайдың тіпті неге толтырмай құйылатындығы туралы, яғни сондай қырсырларына дейін үйретті. Өйткені, мысалға, біз ойлаймыз бұның бәрі отбасында үйретіледі, қыздар бұны біз сізде біледі деп айталады біреу. Бірақ та шын мәнінде бұл осындай қарапайым заттардың өзі әрбір, мен ойлаймын, әрбір өсіп келе жатқан өскелең ұрпақ үшін өте үлкен тәрбиелік мәні зор. Ертең ол мысалға бір жаққа барғанда өзі сол бүкіл әдеттерді, тәртіптерді біліп барады. Екінші станция мектепте болған ол бесікке салу дәстүрі. Яғни келесі спикер ол қыздарға баланы бесікке қалай салады. Оның барлық жасалатын дәстүрлері туралы, неліктен бала мысалға осылай салыну керек, неліктен осылай байлану керек деген сияқты барлық бесіктің құрылысынан бастап, барлық жаңа әдет-ғұрыптарын қыздарға солай дәріптеді. Яғни әрбір қыз бала болашақ ана, болашақ әйел болғандықтан, мен ойымша мектеп қабырғасында оқып жүрген үлкен сыныпта оқитын, жоғары сыныпта оқитын қыздардың көбісі оны біле бермейді мысалға. Мүмкін үйде үйретеді, онысы да жақсы, бірақ та біз бір жағынан тағы да екінші жағынан қолдап, ата-аналар бір жағынан үйретіп жатса, біз мысалға қосымша бір ақпарат берсек, оның өзі мен ойымша нұр үстіне нұр. Сол себепті екінші станцияны бесікке салу деп атадық. Ал үшінші станцияда, бұл қыздарға тағы да бір қызықты болған станция, ол шашпау, яғни шаштың көркі шашпау деген станция болды. Бұл жерде тек қана шашпау туралы емес, бұл жай ғана аты ғана. Бұл жерде қазақтың барлық әшекей бұйымдары таныстырылды қыздарға. Яғни қазақ қыздары білетін болса, орыс мектебінде өзге ұлттық өкілдері ретінде олар мысалға қазақтың ұлттық әшекейлерімен алғашқы рет танысып, сол жерде өздері тағып үйреніп, жаңа спикердің көмегімен шашпаудың қалай тағылатыны туралы, шекеліктің не екенін, бес білезік, сырға деген сияқты барлық қазақтың ұлттық әшекейлерімен танысып, осы мектеп аясында олар осындай үш станциядан өткен болатын. Осы бағдарламамен және оған қоса және де қызықты сұхбаттар болды қыздармен, спикерлерге көптеген сұрақтар қойылды, және де рухани әңгімелер жүргізілді. Сол себепті бұл жоба осылай 8 мектепте өткен болатын биылғы жылы. Және соның нәтижесі ретінде кеше үлкен форум өткізілді. Онда кішкене станциялар толықтырылып, біз бағдарламаны одан да үлкенірек қылдық, одан да кеңейттік. Оны жаңағы қазір айта кетерміз. Айтжан ханым, енді осы сырғалым жобасы. Не себепті сырғалым? Ой, қайдан туындады жалпы бұлай атауға? Сырғалым деген енді сол сырғадан туады ғой. Негізі біздің енді қазақ халқымыз әрқашанда қыз баланы алақанына ұстап, мысалы, солай өсірді ғой. Өзімде ата-анамның құшағында өскен қызбын. Сол кезде бала кезімде әкем айтатында, үйде екі ағам соларға айтатында, ренжітпендер, бұл үйде қонақ деп. Сонда өзім жүріп ойлайтынды, қалай, неге мен бұл үйде қонақпын деп, я оның бала кезінде түсінбейсің ғой. Бірақ та соны жиі еститінді. Шынымен де солай, кез келген қыз бала өз отбасында ол қонақ, болашақта өз отбасын құрып, басқа елге барып, айтады ғой, сол елді бақытты қылу деп міндеті. Соны енді мен ойлайым, сол аналар қыз балаға кішкентай кезінен айту керек. Сосын енді сол біздің халық қыз баланы ерекше еркелетіп, айтады ғой мысалы, қарағым деп, қандай күшті-күшті әндер бар мысалы, қарағым ай деп кеше сол сырғалым жобасының барысында қаншама керемет әндер қосылды. Сол жерде осы біздің қыздардың сұлулығы туралы, қазақтың қыздары қандай керемет екені барлығы айтылды. Әнменде, жырменде, бименде сол жерде көрсетілді сол дәстүрмен. Сол сырғалым дейтін енді сол біздің қыз балаларды еркелететін болады ғой, мысалы жеңгелер. Жеңгелер үйдегі қыз балаларға үлгі деп ойлайды. Мысалы, өзімде де үйімде мысалы екі келінім бар, сол үйдегі кішкентай екі қызыма сол екеуі үлгі болсын деп, мысалы ана ретінде ішімнен күнде тілеп отырамын. Сол сырғалым сол сөзден туып, мінекей жобамыздың атауы
атанып кетті солай, және де кеше өзіме онағаны, ана үлкен экранда сырғалым жобасы деп жазылып тұрды да, сол қыздың бейнесі. Және де сол қыздың өте керемет бір сурет, қыздың тақиясы кәдіңгі біздің киіз үй. Сол. Және я сол жерде қызының құлағында керемет сырға, негізі жаңа ғана қайтып атырмыз ғой, осы жобаның ішінде станция бойынша қыздар жүреді ғой, я аялдама деп айтамыз ғой. Әр аялдамаға тоқтаған сайын олар өзіне бір керемет көп мәлімет алады. Және де бұл қалай деп айтайын, енді қазір мысалы жастарға айтсақ, қазір біз сіздерге үйретеміз бесікке қалай салу деп, немесе шай құю, оларға олай айтсаң қызықсыз. Өйткені жастар олар кішкене юношеский максимализм дейді ғой, кәдімгі қарсылық білдіріп тұрады, ой бұл бұрынғы заман, керек емес деп. Сондықтан да біздің міндетіміз осы жастарға қызықты болсын деп. Қазір өздеріңіз көргенде мысалы ұлттық киім кәдімгі жаңғыру қазір болып жатыр. Өйткені кез келген дүкенге барсаң, өзіне бір көйлек таңдасаң, мынау ручная работа деп айтып атамыз мысалы, иә, немесе бір ерекше оюлар, сол орнаменті ерекше болсын деп, мысалы біз сондай киімді таңдаймыз қазір кезде. Мысалы енді өзімді кәдімгі заманауи әйел деп санаймын ғой мысалы, иә. Сондықтан да және де сол мінекей әшекейлер, иә, біздің қазақтың ұлттық әлгі шаш бау деп айтып жатырмыз. Сол қазір осы жобаға егер де басқа мектептер, басқа мекемелер осыны ұйымдастыратын болса, бұл деген енді бір қатып қалған ереже емес, оған әртүрлі әдістерді қолдануға болады. Мысалы біздің қазір сұлулық салондары бар ғой мысалы, иә, ол жерде енді қызды жасау дейді ғой, сол секілді мынау қыз негізі тұрмысқа шығайын деп жатқанда кәдімгі барады ғой сол салонға, иә, қазақи болып кәдімгі әлгі қызға сырға салуға құдалар келгенде біздің қыздар қазір ұлттық киімді киіп, соның ішінде сол сәукелеміз де бар, әшекейлер де бар мысалы, иә. Сол кере қандай керемет, қандай, оны күнделікті де өмірде киюге болады мысалы. Соны қыздарға сол жастардың тілімен соны көрсетіп, қызықтырып, ең бастысы, өйткені ол бір лекция секілді өткізілсе, сол мінекей былай деп кәдімгі анау бесікті солай көрсетіп, бесіктің өзі мысалы, иә, қазіргі жастар бесікке салайық десек, оған қарсы болып тұрады. Мысалы, иә, жоқ, ол мысалы сол келін болсын айтады ғой, мама жоқ, ол бұрынғы заманда киіз үйде бесікке салатын, да қазір мінекей қандай күшті әлгі кроваткалар сатылады деген секілді. Бірақ та соны қабылдау, соны жеткізуге, өйткені осы жуырда маған бір оқырманым жазды мынандай нені, қандай керемет ой, терең ой, осы сырғалым өткеннен кейін мынандай ой тыңдаңыздаршы, егер де біз дәстүрлерді сақтасақ, дәстүр бізді сақтайды дейді. Қандай керемет мағына. Мен өзім айтамын ғой, енді отбасым болғандықтан отбасылықта дәстүрлер бар ғой. Қаншалықты өзім мысалы осы отбасыға келіп, осы отбасының дәстүрлерін меңгердім, соның барлығын өз балаларыма ары қарай жеткіземін мен ана ретінде. Ол ары қарай жалғаса береді, оның ешқандай жамандығы жоқ. Жастар оған қарсы болмау керек, мен өзім ойлаймын. Сен қазақ қызы болып мынау керемет шашыңды өріп көшеге шықсаң, ол деген қандай күшті мысалы, оның өзі бір тәрбиелік мәні қандай зор. Өзім солай ойлаймын. Мінекей өте орынды айтты кеттіңіз, дәстүрді сақтасаң, дәстүр сені сақтайды. Осы орайда не себепті, мінекей енді ойға еріксіз осындай сұрақ келеді, жүйелі сұрақ, енді не себепті мектеп оқушылары арасында, не себепті осы бір әйел адамдардың, аналардың арасында емес, осы бір өскелең ұрпақтан бастадыңыздар? Енді біз бала мектеп табалдырығын аттағаннан кейін біз бірінші күннен бастап айтамыз ғой, мектеп сенің екінші үйің деп. Мысалы балаларға солай айтамыз да, сондықтан да мен ойлаймын, мынау мектеп пен отбасының қарым қатынасы әрдайым тығыз болу керек. Сол балаға үйден ата ана үйрету керек, анау мұғалім сен екінші анам деп мысалы. Сол баланың басында ойында қалыптасады. Және өздеріңізде біле шығарсыздар, анау балаларымыз бала бақшаға барса, мектепке барса, әсіресе бастауыш сыныптың оқушылары, мұғалімнің айтқан сөзі заң, иә. Мысалы бір нәрсе жасап кел деп
деп айтса, соны бала кешкеден қоймайды ғой, мұғалим осындай тапсырма берді деп. Сондықтан да мен ойлайым, мектепте осындай жобаларды іске асыру, мұғалимдер қауымымен, ата-аналар, оқушылар бірігіп, соның ішінде мен жаңағана айтып отырмын ғой, жеңгелер де бар, әжелер де бар, аналар да бар. Өте керемет. Және де неге қыз балаларға әлгі айтамыз ғой, отан отбасынан басталады деп. Отбасы ол біздің отбасымыз, мектеп екінші отбасымыз. Сондықтан да үйдегі жүрген аналар, мектепте жүрген ұстаздар барлықтарының міндеті де ойы де бір. Балаларға ең біріншіден білім беру, екіншіден тәрбие беру. Мінекі кез келген ананың, кез келген мұғалімнің басты міндеті осы деп ойлаймын. Сондықтан да ешқашан болмау керек, мысалы, мұғалімге қарсы шығу, ол кісіге баланың көзінше дауыс көтеру, немесе бір дөрекі сөздерді айту деген секілді. Өйткені сен ата-ана ретінде сен балана үлгісің. Сондықтан да ата-ана қалай мектепке, ұстаздарға көз қарасы қалай, баланыкі де дәл солай қалыптасады деп ойлаймын. Соның ішінде енді мектеп ішінде ұл балалар, өзім негізі көп жыл мектепте істедім ғой, балаларды өте жақсы көремін. Соның ішінде қазақ мектебінің балалары ерекше деп айтар едім. Қазір кез келген кісілер айтады ғой, қазіргі жастар бүлінген, ондай емес, әлгі автобустың ішінде орын бермейді деп. Мен өзім мінекей мынау Нұржан Наушабаев атындағы Тобыл қаласындағы мектеп гимназиясында 12 жыл жұмыс істедім. Кез келген баланы өзім шын жүректен жақсы көремін. Құшағыма алып, мен білем, ол бала, я, мүмкін сабақ жағынан төмендеу шығар, бірақ та ол баланың отбасы, ата-анасы, ортасы, көшеде жүргені, сол ауласында, ол қарапайым қазақ баласы, оның жүрегі сондай ыстық. Сен шынайы ұстаз болсаң, сол баланың жүрегіне жетсең, жылы сөзбен, жақсы іспен, мысалы, біздің балалардың потенциалы деп айтамыз ғой, өте жоғары, соны жоғалтпау біздің басты міндетіміз, сол аналардың, сол мұғалімдердің. Өзім солай ойлаймын. Және де осы ойымды, сол негізі өзін-өзі тану сабағын бергем, көп жылдар бойы сабақта қыз баланың орны және ұл баланың беделі. Осыған көп назар аударатын да, өйткені ертең олар болашақ отбасы құратын адамдар, сол қыз өз орнын білсе, ол өз міндетін білсе, олар болашақта керемет, жақсы отбасы болып кетеді. Сол. Өте орынды айттыңыз, әңгімеңізді ойып тұрып тыңдай беруге болады. Ал енді осы Сырғалым жобасына қайтып оралсақ, мінекей осы айттыңыздар, қорытынды бөлім өтті, форум өтті. Сол туралы жаңа толықтыра кетем дедіңіз, сөзіңіз аузыңызда. Сырғалым форумы болып өтті кеше Жастар сарайында. Ол форумға дайындық қызу, өте күшті дайындалдық. Дайындық кезінде осы оқушы қыздарды шақырған кезде сол оқушы қыздарға қызықты болатын спикерлерді іздедік. Және өзіміз айтып кеткендей аялдамаларды толықтырғымыз келді. Одан мектепте өткеннен қызықтырақ қылғымыз келді. Сол себепті дайындық өте қызу, өте дүркін жүргізілді деп айтсам болады. Себебі әрбір біз шақырған ару қыз, яғни біздің жобамызға жай ғана келіп кетпей, сол форумнан өзіне қажетті, өзіне керекті бір затты үйреніп, білмегенін үйреніп кетсін деп, жаңағы өзіміз бүкіл қаланың мектептерінен қыздарды шақырған болатынбыз. Ол форумға жаңа өзім айтып кеткенде үш аялдамадан, үш станциядан бөлек тағы да станциялар қосылды. Оларды енді кішкене ашып айта кетейін. Жаңағы бірінші біздің аялдамамыз дастархан ортақ дәм тәтті болып қалды. Ол жерде жаңа Айжан Амангелдіқызы одан әрі толықтырып, сол жерде бүкіл жиналған қыздарды үйреткен болатын. Онда біз үлкен киіз үй құрып, сол жерде киіз үй дейтін жартысын құрып, сол жердің бәрін, әбзелін бәрін дұрыстап, ішіне дастархан қойып, ыстық шайымызды құйып, сол жерде қонақтарды солай қарсы алдық. Яғни форум аясында бізге келген мектептер, қыздар өз мұғалімдерімен келіп, жаңағы станцияларымызға қатысты.
әрбір келген қонақтарға, жаңғы қыздарға біз өздерінің жаңғы бағыты, маршруты дейді ғой, жазылған бағдарламаларды тараттық. Олар әр түрлі түсті болды. Қызыл, жасыл, көк, ақ, яғни солай 5 топқа бөліп тастадық. Өйткені барлық келген адамдар бүкіл біздің 5 аялдамамызды толық қамтысын, барлығына уақыт жетсін деген ниетпен біз осындай жаңғы бағыттама парақтарын жасап, әрбір келген қонақ қызға біз бағдарламаны беріп, оның түс-түспен бөліп тастадық топ-топқа. Яғни әрбір топ өзінің станциясына барып, сол жерде белгілі бір уақыт, регламент бойынша уақытын өткізіп, жаңағы станцияның бүкіл қызығын меңгеріп, үйреніп, сосын жаңағы өзінің бағытымен келесі станцияға көшіп отырды. Яғни сондай өздеріне ыңғайлы болсын деп, ұйымдастыру кезінде осындай бір әдісті ойлап таптық. Және де ол жерде, яғни жастар сарайы үлкен кең болғандықтан, біз өзіміздің жаңағы аялдамаларымызды бүкіл жастар сарайы бойынша қойып-қойып, безендіріп, спикерлерімізді шақыртып, әрқайсын солай аялдамаға бөліп қойдық. Дастарханнан кейін, яғни келесі біздің аялдамамыз, бұл қыздарды дастарханды жалғастыра отырып, өзіміздің басты тағамымыз, қазақтың ұлттық тағамы ет, ас дейді, бешбармақ дейді, сол бешбармаққа жұқа нан жаюды үйреттік. Яғни бұл жерде біздің спикер аналар кеңесінің, біздің облыстық аналар кеңесінің төрайымының орынбасары Алтыбаева Ақжан Бақытжанқызы болды. Ол өз қолына алып, жаңа қыздарды қарсы алып, әрбір топтың қыздарына нанды қалай жаю керектігін, оны жаңағы оқтаумен қалай жұқа қағылу керектігін, соның барлығын қыр-сырын үйретіп, сол жерде қыздарға өте қызықты болды. Себебі кейбіреу үйінде әлі үйреніп үлгірмепті, кейбіреу үйренген болса, оданы жақсырақ үйренемін деп келген. Сөйтіп ол станция қыздарға өте қызықты болды. Олар жаңағы алдарына фартуктарын киіп, барлығы өте тырысып, сол жерде өзін жақсы көрсетуге осындай үлкен бір станция болды. Ол жерде де қыздар өте көп нәрсені үйренді деп айтуға болады. Келесі станция ретінде біз жаңағы Айтжан Амангелдіқызы айтып кеткендей, әрбір қыз, әрбір ару қазіргі таңда тек қана, мысалға, біз қатып қалған қағида жоқ, ол міндетті түрде жаңағы отбасын құру керек, көпбалалы ана болу керек деген сияқты. Ол әрине ол бар, ол біздің дәстүріміз, яғни деп саналады. Бірақ та қазіргі таңда әрбір ару өзінің қызметін, өзінің жұмысын, өмірде өзі іске асыруға тырысқысы келеді. Сол себепті біз қыздарға 3-ші станцияны дайындадық. Ол станцияның аты сүйікті ісіңді тап. Яғни ол жерде біз блогер спикерді шақырдық. Ол жерде ол жаңағы әйелдер блогын қалай жүргізу керек, мысалға Инстаграмда өзін-өзі қалай ұсыну керек, сол туралы, яғни хабарлады қыздарға. Мінекей, өте қызықты іс-шара болғаны байқалады. Но сіздердің осы бір сұхбатымыз енді өкінішке орай өз мәресіне де жетуге шақ қалды. Енді сіздерді көріп отырған барша тобылдықтарға бір кеңес па, бір аналық ақыл болсын, немесе әпкелік бір көңіл болсын. Екінші камера сіздердің құзырларыңызда. Бір-екі ауыз сөзбен сұхбатымызды қорытындыласақ. Мархабат. Мен енді орысша айта кетейін, өйткені біздің көрермендер әртүрлі ұлт өкілдері. Уважаемые кустанайцы, в нашей области стартовал в этом году проект «Сырғалым». Проводится он не только на казахском языке, но и на русском. Несет в себе очень глубокий нравственный смысл. Я вам хочу всем пожелать здоровья, успехов. И хочу сказать, что будущее нашей страны в наших руках. Поэтому воспитание девушек, воспитание мам, я думаю, всегда было, есть и будет на первом месте. Всем удачи! Ваше пожелание. Көп рахмет. Айтжан Амангелдіқызының сөзіне қосыламын. Сырғалым жобасы дами берсін десеңіздер, егер де қызығушылықтарыңызды оятса, бізге хабарласыңыздар. Біз әрқашанда жаңа жобаларға, жаңа кездесулерге дайынбыз. Сондықтан да Қостанай облысы Қазақстан халқы ассамблеясы атынан барлықтарыңызға ашық аспан, зор денсаулық тілеймін. Бізбен бірге болыңыздар. Біздің есігіміз әркімге әрқашанда ашық. Сіздерге де көп-көп рахмет.
Осы бір уақыты жоқ заманда уақыт тауып келгендеріңізге көптен көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта шығармашылық табыс тілейміз. Осы енді жасалып жатқан іс-әрекеттеріңіз жастарға деген кереметте осы бір мүмкіндіктеріңіз, еңбектеріңіз әрдайым елене берсін. Деніңізге саулық, істеріңізге береке тілейміз. Ал қадірменді көрермендер, олай болса біз сұхбатымыздың екінші легінің қонақтарымен бірер минуттан кейін қайта қауышатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Сен үйге келін әкелетін ойың бар ма? Жасың болса 40-тың жартысына келді. Ой, анашым, көршінің баласы 70-тың жартысына келіп үйленген жоқ па? Оған қарағанда жаспын ғой. Уайындамаңшы, табам. Әй, қайдам. Егер келінді үйге өзің алып келмесең, мен өзіміз деп тауып берем саған. Анашым, әуре болып қайтесіз. Табам дедің ба? Өзім табам. Саған-саған жыр жолданған, тарам-тарам құм жолдардан, табам-табам бұл жалғаннан теңім. Шамам-шамам жеттер мейлі, маған балам жеттер дейді, анам-анам әккел дейді келін. Қиялдағы аруым маң саған, ұрлап түнгі ұйқымды жүз бөлген. Шарт әлемге жалықпай жар салам, жүрегімнің жартысын іздеумен. Жанымда басыма қонар сенсің бағымда, өзіңмен атса екен таңымда, тулайды тұла бойда қаным. Саған жыр жолданған, тарам-тарам құм жолдардан, табам-табам бұл жалғаннан теңім. Шамам-шамам жеттер мейлі, маған балам жеттер дейді, анам-анам әккел дейді келін. Сен тереңнен аламын, төрт мұхитты кешсем де жарқыным. Бақытым сен қайтсем де табамын, алты ғұрлық ішінен алтыным. Жаным, басыма қонар сенсің бағым, өзіңмен атса екен таңым. Саған жыр жолданған, тарам-тарам құм жолдардан, табам-табам бұл жалғаннан теңім. Шамам-шамам жеттер мейлі, маған балам жеттер дейді, анам-анам әккел дейді келін. Жыр жолданған, тарам-тарам құм жолдардан, табам-табам бұл жалғаннан теңім. Саған-саған жыр жолданған, тарам-тарам құм жолдардан, табам-табам бұл жалғаннан теңім. Шамам-шамам жеттер мейлі, маған балам жеттер дейді, анам-анам мәккел дейді келін. Е,
Иә, қадірменді көрермендер, мінекей сіздермен қайта қауышып отырмыз. Бүгінгі мінекей жаңа қазақ халқының салт-дәстүрлері, әдет-ғұрыптарын туралы сөз қозғаған болсақ, бүгінгі мінекей бағдарламамыздың екінші легінің қонақтары да Беларусь ұлтының жалпы салт-дәстүр, әдет-ғұрыптың жалпы немен тыныстайтын туралы айта кететін болады. Толықтай мен әріптесім Маргарита сөз тізгіні өзінде. Как мы с Рахатом любим праздники, это словами не передать. Особенно интересные, необычные, насыщенные. И вот не далее, чем в ближайшую пятницу, такое событие обещает быть. Об этом и не только расскажут наши замечательные гости. Итак, прошу любить и жаловать, Дарья Щербакова и Евгений Сотников сегодня украшают нашу студию. Добро пожаловать, как настроение? Спасибо, здравствуйте, все хорошо, прекрасно, всегда рады быть у вас здесь в студии. Так, Евгений Владимирович. Добрый день. Хороший знак. Добрый день. Всем большой привет. Очень приятно находиться в вашей компании. Тепло, уютно, комфортно. Ну, не то, что на улице. А так все классно, все здорово. Приглашаем всех в пятницу. У нас будет Дни белорусской культуры в Доме дружбы. Кугандуме Калисым. Правильно? Дом наш, открывает двери. И наша такая община, наши друзья, коллеги, соратники. Мы для вас приготовили массу сюрпризов. Сейчас расскажем, что конкретно. В 4 часа дня. Дом дружбы, пассаж братьев Яушев, на первом этаже будет концертная программа. Детишки, человек 25-30, будут читать стихотворения авторов, белорусских авторов, так скажем. На разных языках, на белорусском, на русском, на каком угодно. Также будут песни, танцы, пляски, угощения вкуснейшие. Ну и также подведение небольших итогов, потому что мы целый год старались, трудились, не сидели на месте и, так скажем, работали. Узнавали и культуру поближе белорусскую, и делились с белорусами и нашей культурой, любимой казахстанской. Поэтому так дружно мы этот год вместе провели. Давайте в историю окунемся. Я так понимаю, это самая юная община, да, в ассамблее? Да, мы еще совсем малыши, нам только годик. Годик, да, будет. 3 ноября 2022 года мы получили документы из органов юстиции о том, что белорусская община Кустанайской области зарегистрирована. Хотя сбор у нас был намного раньше, он был в мае месяце, я помню, мы это дело запротоколировали. Я могу смело сказать, что в этом деле, почему так сильно затянулось, виноват я. Потому что я очень долго сомневался, нужно ли это или не нужно делать. И мы, я сторонник того, чтобы для того, чтобы официально зарегистрироваться, ну как в семейной жизни, грубо говоря. Надо сначала поговорить, пообщаться, попробовать. Вот мы начали какие-то делать шаги, после того, как... понятно стало, что этому проекту быть, то тогда уже официально мы пошли, зарегистрировались и сделали серьезный шаг вперед. И уже официально мы являемся общественным мнением белорусов Кустанайской области. Все как положено. Есть устав, есть наши собрания, которые протоколируются, есть мероприятия, которые мы проводим, есть представители, которые посещают мероприятия областной ассамблеи, и есть люди, которых областная ассамблея даже уже в этом году награждала. Вот Евгений Владимирович был одним из них. Он получил премию Жумарджан, нашу ассамблеевскую премию за меценатство. Человек, он скромный, об этом никогда сам не скажет, поэтому скажу я. Вот, потому что он привел помощника. Да? Благодаря ему, именно ему, его инициативе, его, не побоюсь этого слова, связям, да, человек он известный, у него много друзей, и они все готовы ему всегда помогать. И благодаря вот именно вот этой, наверное, компании, авторитету Евгения Владимировича, мы всегда можем помочь кому-то еще, помимо, допустим, представителей нашей общины или еще кого-то. Ездим к деткам, стараемся помогать. Вот у нас там инициативы уже идут сегодня буквально. Девушка наша, одна активистка, предложила помочь клубу женщин, которые вяжут для недоношенных деток. Вот, сейчас мы тоже собираем, значит, денежку для того, чтобы им помочь. Вот и на протяжении года очень много таких каких-то небольших благотворительных акций, вообще просто каких-то мероприятий, в которых мы участвуем. Но тем не менее, как бы работа по итогу года сформирована такая достаточно большая. Да, ну, допустим, ну, самое такое масштабное, глобальное, потому что мы знаем, что дети – это наше будущее, дети – это наше все. Вот вместе с партнерами, с друзьями, с компанией, можно договорить, да, наверное? Ну, надеюсь. Да, это вот Сергей Иванович Блок, это вот немецкая община, да. Это компания «Новый день», которые нам дали очень много мороженого. Мы привезли около 300 детей из дружбы, из партизана.
привезли и показали спектакль. В кукольный театр. Кукольный театр, да. И, соответственно, еще угостили мороженым, потом они дальше привезли, сами увезли. Ну, такие вот скромные, но нужные проекты, чтобы дети приобщались. Да, это было как бы защита детей. Я думаю, что не каждый может похвастаться таким, что 300 детей вот в один день посетили спектакль. Слово сказать, шикарные просто спектакли. И вот если кто-то не водил своих детей, сводите, потому что я вот лично сидела, сама смотрела с удовольствием. Какие там шикарные актеры. Вот такая небольшая реклама нашего кукольного театра. Обязательно водите своих детей. Это там правда очень классно. Ну, смотрите, один год не так уж много, не так уж мало, да? Все-таки народ о вас уже узнал. Как вы полагаете? Самая была интересная ситуация, когда Евгений Владимирович, значит, мы организовали все, зарегистрировали уже, мы могли рассказать о том, что мы есть, и один из новостных пабликов выставил эту информацию. Вот после этой информации очень много разных комментариев. Я написал, что за самый интересный комментарий я 5000 тенге отправлю на Каспи, человеку, который это напишет. Ну, были разные. Да, там и немножко с подколом, с жестким подколом, с унижением даже, да. Но вот выбрали мы самый смешной, и да, 5000 тенге мы отправили этому человеку, он прям написал мне в личку, я сказал, ну все, держи на Каспи. Он говорит, все, вот. А был самый, вот кустанайский чик-чирик. Вот так, причем там еще фотография такая была, такое лицо. Не поленился человек просто сделать. Ух, так классно было, да. И потом с тех пор меня называют главным белорусом Кустанайской области, но главным я себя не ощущаю, потому что у нас есть целая команда, у нас есть единомышленники, которые вступают не так много, не так часто, к сожалению, как хотелось бы, но у многих наших кустанайцев в области, да, есть даже люди, которые там в России живут, тоже там присоединяются. Да, там есть Никита, тебе большой привет. Вот, не так мы часто собираемся, такой дружной компании, но они присоединяются, есть очень много людей, корни белорусов, да, потому что, ну, почему вообще я туда скажу, ты кто такой вообще? У меня бабушка приехала из Беларуси на Целину в Кустанай. И по этому поводу вот мои корни, папа здесь мой родился, и дальше получается, ну, соответственно, и я. Поэтому именно белорусская культура, ну, так, возвращаясь назад одно количество лет, ну, для меня не пустой звук, и мне очень хочется погружаться в нее, знакомиться. И вообще, чем больше ты знаешь и культур, и языков, и обычаев разных народов, тем мудрее и опытнее ты становишься. И не зря же говорить, что мы все там из одной общей семьи, да, там у нас там кто там, Адам и Ева, да, нас там создали еще. Поэтому мы, в принципе, все родственники, поэтому одни и те же обряды, традиции могут встречаться у одного и другого народа. Это здорово. Вы сказали, не так много пока человек. Да. Конечно, я думаю, будет исправляться ситуация со временем. Но Надеемся, с вашей помощью. Сейчас люди узнают, что существует белорусская община. Пожалуйста, все, у кого есть белорусские корни, обращайтесь. У нас есть инстаграм belarusy.kst. Пишите в директ, мы вас добавим в нашу группу, в рабочий чат. Добро пожаловать, как бы наши двери открыты. И нужно сказать, что не все, конечно, чистые белорусы. Вот есть такие, кто и вообще там как бы по документам даже не белорус на самом деле. Даже рядом не стоял. Даже я, например, да, но тем не менее, как бы наши двери открыты для всех. Подсчет ведете? Сколько человек нынче? Сейчас в группе, вот сегодня добавилась к нам еще одна девушка, Жанна, она белорусская, дети у нее тоже белорусы, и они очень чтят белорусские традиции, мы ей верим, она нам так сказала. Вот добавилась, и она получается 26-я в нашей группе. Нас мало, но мы в тельняшках, как говорится. Да, в белорусских тельняшках, да, и еще, плюс ко всему, в этом году, да, мы все-таки стараемся выходить на новый уровень, да, у нас в городе Кустанай мы все везде видим надписи, где есть белорусские, дальше все что угодно, от трикотажа, косметики, продуктов и всего на свете. Мы с ними дружим, но не все, конечно, выходят и хотят нам помочь, потому что для людей, которые в этой общине, мы денег не берем, мы взносы не принимаем, это просто по доброте душевной. Если ты хочешь, можешь прийти, не хочешь, можешь не приходить, никто тебя не заставляет. Мы все делаем объявления, кто хочет, добро пожаловать, мы всегда открыты для знакомств, для общения, для каких-то инициатив, чем можем, тем поможем. А, соответственно, люди, которые занимаются именно партнерскими отношениями в плане бизнеса, мы их тоже подтягиваем, так скажем. У нас есть очень хорошие друзья, которые занимаются и продуктами, и вот и некоторые вопросы. Вот совсем скоро, 14 ноября, ну, похвастаюсь, буквально вчера, меня включили в новую группу в WhatsApp. У меня теперь очень плюс много. Одна. Плюс одна группа в WhatsApp. И где, например, белорусская община, да, диаспора, где собраны все представители белорусских этнокультурных объединений всего Казахстана.
И вот посольство Беларуси в Казахстане, город Астана, 14 ноября приглашает всех нас туда, приглашают за свой счет, ну, за их счет, чтобы там увидеться, поговорить с послом, какие-то вопросы проблемные поднять, может быть, какие-то инициативы, и чтобы сотрудничество именно вот власти, так сказать, да, Казахстана, Беларуси, чтобы наше содружество, мы же братские народы, да, чтобы мы дружили все больше, помогали друг другу по обмену опытом. Это очень хорошая инициатива. И вот попробуем, конечно, развить. И ну, для наших кустанайских ребят, тем более сейчас у нас производство «Беларусь», да, в Кустанае есть у нас и молодежь, которая будет там работать. Почему бы им не посмотреть, как Беларусь это все здесь? Почему им сюда к нам не приехать? И вот обмен опытом, конечно, будет это хорошее подспорье для развития дружеских, как правильно сказать? Отношений. Точно, взаимоотношений. Давайте вернемся к нашим товарищам. Вот скажите, пожалуйста, у вас немало творческих подопечных. Знаем, что они спеть могут, и станцевать, не так ли? Ну, куда же без творчества, без песен, это обязательно. Ну, обязательно составляющая вообще любой культуры на самом деле. Угу. И некоторые товарищи из вашей общины подготовились к нашему эфиру. Прекрасно. Они не смогли прийти в студию. Но свой талант они-то смогут показать нашим зрителям, не так ли? Я думаю, что их все узнают. Это очень известные, замечательные две наши очаровательные вокалистки, певицы. То можно представить, да, это Светлана Обухова и Наталья Пикулева. Прекрасные певицы, наши хорошие подруги. И поэтому сейчас они сыграют на песню о дружбе. О любви? А нет, это народная песня. А народная будет? Евгений, да, Лявониха называется. Лявониха? Я про подружек слышал еще песню. Ну, они подружки, но поют народную белорусскую. Подпевать будем? Постараемся. Танцевать будем? Ну, тогда поехали. Внимание на экран. Наехал полный двор, казаков взяли, взяли моего мужа у полон. Ой, жаль мне, что его взяли, только жалко, что не мосты связали. Зали, ён пагане тучачець, тучачець, мне галоўку натаўчець, натаўчець. А Лявоніха не жонка была, не мытую мне кашулю дала, не мытую не качаную, а у соседа позвичаную. А теперь просим повторить. Ой, ну, так как поют наши очаровательные, любимые наши певицы, мы уж точно не повторим, поэтому, ну, не будем позориться. Да, и если вы хотите, чтобы нас сейчас все выключили, мы это сделаем. А напротив, так... мы хотим поднять рейтинги, где мы еще такое увидим. Ну, приходите в четверг, а какой четверг? Пятницу. Пятницу. А четверг завтра уже? Да. А, послезавтра, значит, в пятницу в 4 часа дня, Дом дружбы, мы вас с удовольствием и споем, и станцуем, и поздравим, и угостим вкуснейшими белорусскими блюдами, которые нас, наши друзья тоже приготовят и вас удивят, я надеюсь. А вот здесь стоп. Да. Читали внимательно афишу, есть вопросы. Да. Во-первых, не обязательно быть белорусом, чтобы зайти. Нет, да? Не обязательно. И даже денежку за это не возьмете. Нет, конечно. Пригреете, накормите, все будет, да? Очень один пункт мне понравился. Uh-huh. Какие-то там подарки, призы, сюрпризы. Подарки, сюрпризы. Ну, вот как придете, раскроете. Так, не, ну все очень просто. Мы не сторонники просто так что-то делать. А если человек хочет нам сделать приятное, то пускай приготовит песню. Можно акапелла спеть, или стихотворение, произведение белорусских авторов без проблем. Можно на казахском языке, можно на русском, можно на белорусском, на украинском, на любом языке. Вообще, то есть у нас талантливые люди, которые могут перевести это и делать, что хочешь. Приди, расскажи, покажи себя. Подарки будут, гарантирую, вкусные, полезные, а самое главное, как никогда связаны именно с Беларусью. Если вы отказались спеть, да? Хитрю.
йоги. А как мы можем сами себе свои же подарки дарить? Жаль, да? Нельзя. Схема очень удобная, кстати. Рабочая. Но не про нас, не про нас. Мы люди честные. Да, ну дело в том, что надо же понимать, что чем старше становишься, тем, может быть, это скромнее. А вот когда смотришь на произведение детей, вот, это классно, когда они выходят на сцену, немножко волнуются, немножко запинаются, немножко где-то там как-то ну, не так стоят. Это умиляет, это всегда приятно. И когда человек, чем больше выходит на сцену, тем больше появляется опыта. И у нас уже есть дети, которые мы в прошлом году это проводили, мы с этого стартовали, так скажем, да. И вот решили эту инициативу поддержать, и с каждым годом все больше и больше участников. Мы с удовольствием всех ждем, поэтому если у вас есть желание, приходите, мы будем рады вас видеть, подойдите, мы там с Дарьей Сергеевной будем, говорим, мы хотим прочитать стихотворение. Мы вас пригласим на сцену, милости просим, всегда двери любой общины, любого культурного объединения всегда открыты, нас 19. Все правильно же говорю? Да. Да, 19, от мала до велика, есть и для малышей, и для взрослых, и все, что хотите. Лишь бы было желание, и опять еще раз подчеркиваю, что многие сейчас ставят это все на какие-то коммерческие рельсы, у нас такого нет, это все чисто от души, инициатива. И дальше я вам скажу, что больше ты своих личных ресурсов тратишь, в том плане, что эмоциональных, физических, идей, ну, а взамен получаешь, конечно, объятия своих дорогих друзей, и больше ничего не надо. Ну, и горящие глаза от тех, кто будет там на мероприятии. Давайте условия вступления в игру. Говорим не только про мероприятие, а в целом про общину. Кто сейчас увидел, заинтересовался, захотел быть частью ее? Ну, по сути, как таковых условий-то нет. Конечно, желательно, чтобы у человека были корни белорусские, пусть это будут бабушки, как у Ени Владимировича, дедушки, как бы без разницы, да? Я знаю, что белорусов на самом деле очень много у нас в области. Это один из самых многочисленных этносов. Ну где вы все, белорусы, пожалуйста, придите к нам. Мы ничего не просим, мы не просим платить какие-то взносы, действительно. Это абсолютно добровольная организация. Возможно, кто-то скажет, ну вы немножечко с ума сошли, что ли. Не, ну, это нужно понимать, что такое общественная работа, да? И есть круг единомышленников, которые делают добрые, хорошие дела. Мы как-то больше нацелены на благотворительность, наверное, нужно так сказать. Я просто вспоминаю сейчас одну из самых любимых песен, песен старушки Шипокляк. Прекрасно. Да, но все-таки хорошими делами надо прославиться, ну, на надо, самом деле. Но я вот сегодня, я вам серьезно говорю, вот могу кого-нибудь прокатить на машине, я вот первая песня сразу Шипокляк. У нас уже есть один человек, которого он прокатит. Типа жизнь мы искали. Прокатит, да, это хорошее выражение. Да. На Новый год. Вот, оказывается, Шипокляк у нас имеется. Актерское мастерство имеется, почему бы и нет? Да, почему бы нет? Помимо того, что у нас есть белорусская община, очень много есть и других проектов, которые мы делаем, конечно. Вот Дарья Сергеевна, она целиком полностью посвятила себя Дому дружбы. И с каждой общиной очень тесно работает, знает, какие события, конечно, мероприятия. У всех уже дружеские отношения, там такая большая, дружная, многонациональная поэтому семья. Каждый там найдет все, что ему нужно. Какие бы корни у вас не были, всегда есть возможность пообщаться, поговорить с умными, интересными людьми, высказать свою точку зрения и, соответственно, найти единомышленников. Но главное – желание. Да. Желание, время, что немаловажно, потому да. что есть какие-то собрания, наверное, конечно, да, куда человек должен приходить, если у него там работа. Конечно, но есть же не только общинные мероприятия, есть мероприятия, которые организует ассамблея, есть мероприятия, которые организует не только ассамблея, а другие, допустим, различные управления, какие-то организации, где наши представители ассамблеи тоже там присутствуют, их тоже приглашают. Ну, да, и, соответственно, у нас есть друзья, коллеги, которые получают не за свой труд награды на высоком уровне, да, и ордены и грамоты. Конечно. И также мы выезжаем всем составом, руководящим, так сказать, каждой общины, и в столицу нашей республики, где президент перед нами там выступает и говорит, что вот такие задачи мы перед тобой ставим, там на семинары. Это такая работа, которая позволяет тебе заново себя по-новому раскрыть. И если ты в этом поймаешь свой кайф, не побудь этого слова, то ты дальше будешь нести его здесь в массах. И у каждого есть возможность, подчеркиваю, у каждого есть возможность прийти, заявить о себе и быть на высоте. И также потом с удовольствием ездить и в столицу, и выступать, и получать награды. И главное, делать пользу людям, которые живут рядом с тобой. У каждого 18+,
Нет. Ну, тоже могут быть и дети. Могут, конечно, быть. Есть молодежное движение. Они полноправные члены. Конечно, без проблем. Ну, да, мы безумно радуемся победам, успехам наших коллег. Там, в шахматах выиграли, да, там, в борьбе, в там. Мы, это, у нас есть большая группа, мы скидываем информацию. А молодежка работает. Очень сильная украинская молодежка, да, да, которая прям реально во всех мероприятиях участвует. Ну, мало кто знает, но это реально работает. Каждый год перед Новым годом одинокие старики, которые остались, вот, одевают костюм Дед Мороза, Снегурочки, и идут поздравлять их просто. То есть, ну, они просто одни. Я сам был в этой, в одной поездке, и, ну, без слез, конечно, не взглянешь на это все происходящее. Ну, мы ездили это, на Наурыз. На Наурыз, да, мы приносили баурсаки, поздравляли. А, ну, это вот просто человек собрался, оделся и пошел. Ну, потратил день-два. Ну, отдал частичку своего сердца. Люди взрослые со слезами на глазах сказали большое спасибо. Ну, ты сделал счастье, и тебе дали счастье. И вот так вот с таким счастьем мы и живем. Обмен положительной энергией. Да. Ну вот в пятницу вы подарите немало положительной энергии. Ну, вы придете? Ну, на этом же вкусняшки. И подарки. Но на этом ваша деятельность не закончится. Она будет продолжаться, пойдет второй годик вам. И наверняка уже имеются какие-то планы на будущее. У нас есть с вами предложение очень хорошее. Знаете, мы давно уже эту идею вынашиваем, уже не первый год, под названием «Бульба-шоу». Да, ну, конечно, далеко думать не надо. Чем же Беларусь славится? Да, это батька, картошка и трактор «Беларусь». Ну, именно так. Ну и качественными людьми, да, хорошими, добрыми. Так вот, есть хорошее предложение сделать кулинарное шоу, где вот любое блюдо разного этноса, где есть картофель. И, соответственно, человек готовит, мы это все смотрим, дальше с удовольствием дегустируем и показываем дорогим зрителям. И у вас есть опыт участия в подобном шоу, да? Маргарита, я поэтому и говорю, что у вас есть уникальная возможность приобщиться к белорусской культуре и увидеть, как на глазах увеличиваются щеки ведущего. С каждым блюдом все больше и больше. В общем, дружить будем, понятно одно. У нас 2 минуты до конца эфира, прямо сейчас ваши яркие приглашения на день открытых дверей, да, день белорусской культуры. В целом можете продублировать аккаунты, как с вами связаться и пожелать чего-нибудь хорошего нашим зрителям. Начните. Дорогие друзья, большое спасибо, что сейчас в это прекрасное время вы смотрите самый лучший телеканал «Казахстан Кустанай». Всем хочу пожелать здоровья, улыбок, счастья, благосостояния. Ну и, конечно же, чтобы была уверенность в завтрашнем дне. Ну а, соответственно, завтрашний день должен быть и веселым. Поэтому мы вас приглашаем в пятницу в 14:00 в Дом дружбы, где наши двери откроют для вас белорусская община. Это культурное объединение. Мы будем рады вас увидеть, обнять, поздороваться, познакомиться. И будем надеяться на крепкую взаимную дружбу. Даша, принимайте эстафету. Ну что ж, я немножко поправлю. А не что? В 14:00, а в 16:00. Ну, да. Я там буду просто с двух. 3 ноября в 16:00 в областном доме дружбы по адресу улица Алтынсарина, 115. Мы ждем всех любителей белорусской культуры, всех, кто соскучился по мероприятиям Дома дружбы, приходите. Будет очень интересно. Концерт, вкусняшки, Евгений Владимирович. Вот. Ну и, конечно, двери всех других инокультурных объединений тоже всегда открыты, поэтому всем, кому интересна вообще общественная деятельность, Ассамблея народа Казахстана, приходите, мы всегда всем рады. И аккаунт белорусской общины белорусы.кст, поэтому приходите, будем всем рады. Вам большое спасибо, что сегодня украсили нашу студию. Удачи в работе и до новых встреч. А на сегодня это все. Это была передача «Топ был Тынысы» на телеканале «Кустанай». До встречи в эфире. До свидания. Отанымызда тыныштық, отбасымызда ырыс құт болсын. Жасай берсін, қазақ елі.